Пасха мерекесін бүгін Грузияда тойлап жатыр. Жыл сайын сенбіден жексенбіге қараған түні таңғы 5-ке дейін православ христиандары Құдайға құлшылық етеді. Әдетте, мұндай кезде Грузия шіркеулері адамға лық толы болатын. Қазір елде төтенше жағдай жарияланған. Оған қоса коменданттық сағатта енгізілген. Сол себепті грузиялық христиандарға биыл шіркеуге жету оңай болмады. Толығырақ тілші материалында. Билік өкілдерімен дәрігерлердің ескертулеріне қарамастан, Грузиядағы православ сенімдегілер қасиетті мерекеде Құдайға құлшылық етуден бас тартпады, бірақ бірқатар тәртіпті өзгертіпті. Шіркеуге келгендерде міндетті түрде медициналық маска болу керек, және 2 метр қашықтықты сақтау қажет. Мен барлық православ сеніміндегілерді осы мерекемен құттықтаймын. Медициналық қызметкер ретінде айтарым, шіркеулерде тиісті ара қашықтықты барлығы да сақтап жүр. Барлығымызда маска кидік. Бүгін кей шіркеулерде келушілердің дене қызуы да тексерілді. Ал нысан алдындағы тәртіпті полиция қызметкерлері қадағалады. Жалпы мерекелік қызмет коменданттық сағаттан кейін басталды. Адамдардың барлығы шіркеуде кешкі сағат 9-дан таңғы 6-ға дейін болды. Бұл мереке өмірдің ажалды жеңгенін білдіреді. Қазір елде де әлемде де күрделі жағдай болып отыр. Осыған байланысты Құдайға құлшылық ету биыл жабық шіркеулерде арақашықтықты сақтай отырып өткізіліп жатыр. Дәрігерлердің берген кеңестерін толық орындап отырмыз. Коронавирус тақырыбы биыл Грузия патриархының жолдауына да арқау болды. Ол христиандар сынақтан қорықпай, бұл күрделі жағдайдан жол тауып шығу керектігін айтты. Мен барша Грузия мен әлем елдерін қасиетті мерекемен құттықтаймын. Бейбітшілік пен келісім, қуаныш, махаббат тілеймін. Өз жолдауында Грузия патриархы адамдар өз отбасыларына көп көңіл бөліп, өмірдің басты құндылықтары туралы көзқарастарын өзгертіп жатқанын атап өтті. Риат Шони, Юлия Тужилкина, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси.